Еліміздің қаржы министрлігі алдағы президенттік сайлауға жұмсалатын шығын мөлшерін 12 миллиард теңгеден 9,4 миллиардқа дейін қысқартты. Бұл туралы бүгін орталық сайлау комиссиясының отырысында айтылды. Комиссия хатшысы Сәбиля Мұстафинаның айтуынша, бюджет еліміздің сайлау туралы заңына сай жоспарланған. Оны өткізу үшін қарастырылған қаражаттың 9 миллиард 347 миллионы орталық сайлау комиссиясына, ал 57 миллионы сыртқы істер министрлігіне бөлінбек. Некоторые члены комиссии в силу своей профессиональной занятости. Комиссияның кейбір мүшелері өздерінің кәсіби қызметтеріне байланысты сайлау күнінде ғана жұмыс істейді. Ал енді бірі бір апта бұрын міндеттерін орындауға кіріседі. Жекелеген комиссия мүшелері науқан бастала салысымен жұмыс істейді. Осы жайттарды ескере отырып, орталық сайлау комиссиясы шығындарды шамамен есептейді. Осыдан барып 12 миллиард, яғни шығындардың 77% пайда болды. Бұл учаскелік және аймақтық сайлау комиссиялары мүшелерінің еңбекақысы. Сондай-ақ жиында екі қаулы қабылданды. Орталық сайлау комиссиясының қол қою парақтарын беру мерзімі 5 күннен 2 күнге дейін қысқарды. Ал қойылған қолдардың дұрыстығын тексеру уақыты 10 күннен 5 күнге дейін азайды. Айта кетейік, елімізде 11 миллион 800 мыңнан астам азаматтың дауыс беру құқы бар.